Саламатсыздар ма? Пән физиканы оқыту әдістемесі тақырып физика бойынша өтілетін сыныптан тыс жұмыстардың формалары мен әдістері. Жоспарға тоқталып өтейік. Физикалық сыныптан тыс жұмыстардың маңызы мен мақсаты. Екінші, физикалық сыныптан тыс жұмыстардың классификациясы. Үшінші, физикалық сыныптан тыс жұмыстарды өткізудің әдістемесі. Физиканы оқыту үрдісінде мұғалімнің басшылығымен оқушылардың сабақтан басқа уақытта істейтін қосымша жұмыстарын физикалық сыныптан тыс жұмыстар деп атаймыз. Оқытудың түрлі әдістерін дұрыс таңдап, оқушылардың ой өрісін, сана сезімін жан-жақты дамыту қажет. Сыныптан тыс сабақтар оқушылардың пәнге деген қызығушылығын, ынтасын, жауапкершілігін арттырып, ой өрісін кеңейтеді. Шапшаңдыққа, тез есептеуге, талдау мен салыстыруға, заңдылықта шуға, зейін мен есті дамытуға, тапқырлыққа, жігерлікке тәрбиелейді. Сыныптан тыс жұмыстарды жүргізгенде, мұғалім негізінен мынадай мақсаттарды жүзеге асыруды көздейді. Сол мақсаттарға тоқталып өтейік. Оқушылардың физика-техникалық білімдерін толықтыру, тереңдету, кеңейту, дамыту. Келесі мектеп оқушыларының өз бетінше жұмыс істеуге ынта қыласын, шығармашылық және конструкциялық қабілеттерін арттыру. Келесі жас жеткіншектердің политехникалық дағдыларын қалыптастыру. Келесі оқушыларды оқулықпен, ғылыми көпшілік әдебиеттермен өз бетінше жұмыс істеуге үйрету. Жастарға саяси, экономикалық, ғылыми, материалистік, патриоттық, интернационалдық, эстетикалық тәрбие беру. Сабақтан тыс уақыт қорының болуы мектеп оқушыларының жан-жақты дамуына тиімді әсер етіп, олардың саяси, идеялық және рухани тәрбиеленуіне, оқушылардың белсенді өмірлік ұстанымына айналуы да әбден мүмкін. Мектеп оқушыларымен сабақтан тыс жұмыстарын ұйымдастырудың негізгі талаптары барлық оқушыларды олардың қызығушылығы мен қабілеттілігіне қарай тарту, оқу және оқудан тыс жұмыстарының ұйымдасқан бірлігін, қоғамдық пайдалы бағытын, барлық мектептен тыс сабақтарға қызығушылығын, балалардың рөлдерін арттыру, балалардың өзін-өзі басқару органдары, мектептердің мектептен тыс мекемелерімен, қоғамдық және мемлекеттік ұйымдармен, ата-аналармен қарым-қатынасының болуы. Физика пәні бойынша сабақтан тыс оқу тәрбиелік тапсырмаларды талдау барысында мектеп оқушыларының сабақтағы және сабақтан тыс жұмыстарының негізгі мақсатын принцип ретінде басшылыққа алу қажет. Жалпы білім беретін мектептерде физика пәнін оқыту барысында мектеп оқушылары физика ғылымының негізгі бағыттарын қоғамдық және ғылыми техникалық дамудың негізгі талаптарына сәйкес терең және жете білуі қажет. Оқушылардың өз білімін ұштастырсам деген ынта жігерінің болуы және оны өз бетінше толықтырып қолдана білуі керек. Жаңа буынды оқытып тәрбиелеудің негізгі міндеті жоғары рухани байлығын арттыру, оқушыларды белсенді еңбек және қоғамдық қызметке дайындау, саналы түрде мамандық таңдауға көмектесу. Бұл міндеттердің тек физика сабағында шешімін табуы мүмкін емес. Оның көбі сабақ аясында сыймайтын әртүрлі жұмыс формалары мен әдістерін талап етеді. Физика сабағында сабақ жоспарымен келетін тақырыптарды үйренуде қатаң бекітілген сабақ уақыты мұғалім мен оқушының ынтасын шектейді. Сондықтан сабақта тақырыптың барлығын қамтып үлгермейтіндіктен сабақтан тыс уақытта оқып үйрену қажет. Физикалық сыныптан тыс жұмыстардың классификациясы. Өскелең жастарды тәрбиелеу жүйесінде сабақтан тыс жұмыстардың әртүрлі формаларының маңызы ерекше.
Физика пәні бойынша орындалатын сыныптан тыс жұмыстардың бәрі екі топқа бөлінеді. Физика оқу бағдарламасының ауқымына кіретін сыныптан тыс жұмыстар, оған физика сабақтарына қатысты жүргізілетін қосымша сабақтар жатады. Бағдарламада көрсетілген экскурсияларды өткізу, физикадан нашар үлгеретін оқушылармен істелетін жұмыстар, яғни қосымша сабақ, әр балаға жеке түсіндіру, емтиханға немесе зертханалық практикумға дайындау. Және де физиканы қызыға оқитын жеткіншектермен қиын және қызықты есептер шығару. Кабинетте зертханалық жұмыстар орындау. Сонымен қатар оқушылардың үй тапсырмаларын орындауға көмектесу, оған сыныптан тыс жұмыстарды орындауға жәрдемдесу, реферат, баяндамалар жаздырту, табиғат құбылыстарын бақылау, үйде тәжірибелер жасау және әртүрлі өлшеулер жүргізу. Мұндай жұмыстар физикалық оқу материалының қалыпты және нәтижелі өтуіне, оқушылардың білімдері мен дағдыларының жүйелі түрде сапалы қалыптасуына, сынып оқушыларының жалпы үлгерін жақсартуға жәрдемдеседі. Физика оқу бағдарламасының шеңберінен тыс жататын жұмыстар. Олардың физика сабақтарына тікелей қатысы бола бермейді. Бұл оқушылардың еркіне мен тілегі бойынша ұйымдастырылуы керек. Мұның жұмысы мынадай жұмыстардың түрлерінен тұрады. Оқушылардың арнаулы физикалық және политехникалық білімдерін тереңдету. Екінші, қолданбалы физика салаларын, яғни оның ішінде электротехника, радиотехника, кинотехника, ыдыс техника, осыларды оқу. Үшінші, физика-техникалық приборларды, қондырғылардың модельдерін жасау. Төртінші, конструкциялық және өнертапқыштық жұмыстармен айналысу. Бұларды ұйымдастырудың формалар саналуан, қосымша әдебиеттерді оқыту, реферат жаздырту, физикалық кеш өткізу, тақырыптық көрмелер ұйымдастыру, қабырға газеттер мен бюллетендер шығару, физикадан конкурстар және конференциялар өткізу, үйірме жұмыстарын жүргізу, тағы басқа. Оқушылардың қатысуларымен сыныптан тыс жасалатын жұмыстар, олардың жеке топ болып және жаппай бәрі араласып істелетін жұмыстар болып, үшке бөлінеді. Олар мезгіл-мезгіл, яғни көрме, конкурс, конференция, физика бейнетті жабдықтау, рефераттар тағы басқа, және периодты түрде үйірме газет шығару жүргізіледі. Сыныптан тыс жұмыстардың классификациясы жеке оған кітаптар мен журналдар оқу, рефераттар дайындау, тапсырмаларды орындау, журналдардағы конкурстарға қатысу, физикалық тәжірибелердің үйде орындалуы, үлгілер мен құралдар даярлау, тәжірибелік жұмыстарды зерттеушілік үлгіде орындау. Не осылар жатады. Ал топтыққа ол факультативтік сабақтар, физикалық үйірмелер, физико-техникалық үйірмелер, оқушылардың ғылыми қоғам секциясы, экскурсиялар жатады. Физика пәні бойынша сабақтан тыс жұмыстарын өткізудің негізгі ерекшелігі оқушылардың өз қызығушылығы бойынша ерікті түрде таңдауы. Оқушылардың қызығушылығы бойынша жұмыстың әр түрлі формасын ұйымдастыру олардың жеке қабілеттілігін қалыптастырып дамыталады. Белгілі бір саладағы қызметкерлердің аса маңызды еңбек қызмет жөнінде түсінікке ие болады. Физика пәні бойынша сабақтан тыс жұмыстарды ұйымдастырудың негізгі принциптердің бірі физика бойынша сабақтармен тығыз байланыс болып саналады. Бұл байланыстың екі жағы бар. Олардың біріншісі физика пәні бойынша барлық сабақтан тыс жұмыстарды оқушылардың сабақта алған білім қабілеті мен білімі тірек болып табылады. Екіншісі сабақтан тыс жұмыстардың барлық формасында ғылымға қызығушылығы бар және практика жүзінде іске асыра алатын оқушылардың физикаға деген қызығушылығын одан әрі арттыра түсіп, білімін тереңдетуге және кеңейтуге қажеттілік тудыру. Физика бойынша үйірмелер, олимпиадалар және кештер. Сыныптан тыс жұмыстың негізгі бір формаларының бірі пәндік үйірмелер болып табылады. Физикалық-техникалық үйірмелер. Үйірме олимпиада мен кештерге қарағанда құрамында тұрақты оқушылармен үнемі жұмыс жасайды және мұғалімге оқу тәрбиелік міндеттердің кең шеңберін бүкіл оқу жылы бойында нақтылы жүйеде шешуге мүмкіндік береді. Сыныптан тыс жұмыстың үш басты бағыты ол білім беру, конструктивті техникалық және оқу зерттемелік бағыттары. Дәл сол үйірме жұмыстарында көрініс алады. Үйірме сабағының мазмұны әдетте сабақта алынған білімдер мен шеберліктерді тереңдету және кеңейтуге бағытталған. Мұндай типтегі үйірме жұмысының жоспары оқу жоспарының
оқу жұмысының жоспарымен соншалықты тығыз байланыста болуы мүмкін, немесе едәуір автономды, яғни дербес болуы мүмкін. Үйірме сыныптан тыс жұмыстардың негізгі формасы. Сыныптан тыс жұмыстар физико-техникалық үйірмелер түрінде ең көп әрі жүйелі өткізіледі. Үйірмелер физикалық төменгі сыныптарда. Жас физиктер, проекциялық және дыбыстық техника, жас конструктор, қызықты физика, қолдан физикалық приборлар жасау, ал жоғары сыныптарда есеп шығару, физикалық теорияларды оқу, техниканың физикалық негіздері, физика зерттеушілер, физик экспериментаторлар және физика техникалық электромонтаж, электрорадио, фото, кино, электроника осындай үйірмелер болып бөлінеді. Үйірмелердегі оқушылардың саны 10-15 баладан аспаған дұрыс. Үйірме жұмысы барлық пәннен мектеп бойынша жоспарлануы қажет. Үйірменің күнтізбелік жоспары, оған қажетті әдебиеттер тізімі физика кабинетінде ілініп тұруы тиіс. Физика-техникалық үйірмелер мынадай әдістемелік талаптарға сай ұйымдастырылады. Бірінші, ол үйірмені ұйымдастыру туралы ұсыныс тілекті оқушылардың өздерінің берген дұрыс. Ол үшін мұғалім қандай үйірмелер ұйымдастырылатындығын, оларды кімдер және қандай мерзімде өткізетін, қызықты әдебиеттердің тізімін көрсетіп, физ кабинетке хабарландыру жазып қою керек. Оны әр сыныпта талдап насихаттау қажет. Екіншіден, үйірмеге оқушылар өз қалауымен қатысқаны абзал. Үшіншіден, төменгі және жоғарғы сынып оқушылары үшін бөлек-бөлек үйірме топтары болғаны жөн. Үйірмедегі балалардың жұмыстарына барынша ерік беру қажет. Беру ол нәтижелі болады. Үйірме жұмыстарының тәжірибелік мәні де еңбек дағдысы, техникалық мәдениеті, эстетикалық маңызы жеткілікті мән берген жөн. Олардың істеген жұмыстарын мектептегі барлық оқушыларға таныстырып, көрме, конкурс, газет таныстырып тұру пайдалы. Жетіншіден, үйірме сабақтарында оқу бағдарламасының міндетін орындауға болмайды. Жүйелі түрде жүргізілген сыныптан тыс жұмыс оқушылардың қабілетін дамытуға және олардың физика мен техниканың белгілі бір саласына деген ерекше ықыласын қалыптастыруға әсер етеді. Үйірме сабақтарын ұйымдастыру. Мұғалім алдымен оқушыларды зерттеп, олардың ішінен физика мен техникаға қызығушы бар оқушыларды алып керек. Мұғалімнің оқушыларды алдын ала жақсы білуі, оған олардың өз ынтасы мен қабілетіне сәйкес үйірме таңдауына көмектесуге, сонан соң үйірме мүшелеріне тапсырмаларды дұрыс бөліп беруіне мүмкіндік береді. Әр үйірме мүшелерінің саны 12-15-тен артық болмауы тиіс. Үйірме жұмысының жоспары мен мазмұнын мектеп оқушыларының ынтасы мен жеке басының ерекшелігі мен жас ерекшелігіне қарай құру керек. Бірақ үйірме жұмысының жалпы бағытын мұғалім алдын ала өзі анықтайды. Оны таңдап алу мұғалімнің көздеген мақсаты мен дайындық дәрежесінде оқушылардың тілегіне, мектеп талабына, физика кабинетінің жабдықталу жағдайына, материалдық бар жоғына және бірқатар басқа да факторларға байланысты. Үйірме мүшесіне берілетін тапсырма әрі оның шамасы жететіндей, әрі жеткілікті дәрежелерде күрделі болуы керек. Аса терең ойлану мен шығармашылықты қажет ететін тапсырманы орындағанда ғана оқушы моральдық қанағаттанушылық алатыны және оған пайдалы болатыны ескерілуі қажет. Сондықтан әр тапсырма олар үшін жаңа сапа жағынан олардың жұмысының өсуі сатысы болып тиіс. Үйірме сабағында газет журналдардан ғылым мен техника жетістіктер туралы қызықты да маңызды мақалдармен үйірме мүшелерін таныстырып отыру пайдалы. Физикалық апталық оны ұйымдастырудың әдістемесі физика мен техника кештері. Бұл жерде жалпы физикалық апталықтар оны қалай ұйымдастыру қажет және де физикалық апталықта қандай жаңағы әдістемелер қолдану керек, қандай семинарлар өткізу керек соларға қысқаша берілген. Оларды да өздеріңіз үйден толығымен қарастырып аларсыңыздар. Физикалық апталық дегеніміз ол физика кабинетінің жанында физикалық апталық деп аталатын арнайы бұрыш орнату керек. Онда апталықтың жоспары, конкурс шарттары, рефераттардың тақырыптары жазылып тұруы қажет. Осымен бақылау сұрақтарына тоқталайық. Физикалық сыныптан тыс жұмыстардың маңызы мен мақсаты қандай, сыныптан тыс жұмыстардың түрлері қандай, физико-техникалық үйірмелер қандай талаптарға сәйкес ұйымдастырылады, физикалық сыныптан тыс жұмыстарды ұйымдастырып өткізудің әдістемесін сипаттаңыздар. Осымен дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.